Солтүстік қазақстандық велоспортшы Артем Захаров Гонконгта өткен әлем чемпионатында қола жүлдеге ие болды. Жерлесіміз крес жарысында ұлыбританиялық Марк Кевендишті, даниялық Лейс Хансенді және франциялық Томас Будені артқа тастап, айқын жеңіске жетті. Ал қорытынды үшінші кезеңде Артем Захаров 172 ұпай жинап, үшінші орынға жайғасты. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы баспасөз хатшысының хабарлауынша, жерлесіміздің бұл жетістігі Рио-де-Жанейрода өтетін олимпиадаға қатысуға жолдама ұтып алуына мүмкіндік туғызып отыр.